Намаз оқу үлгісі. Бір Алланың разылығы үшін таң намазының екі рәкаға түсінетін өтемекке ниет еттім. Сосын «Аллаху әкбар» деп, екі қолда құлақ тұсына дейін апарып, сосын оң қолда сол қолдың үстіне қойып, кіндік астына байлайсыз. Сонан соң іштей мына дұғаны оқисыз. «Субханака Аллахумма, ва бихамдика, ва табара касмука, ва тааля джаддука, ва ла илаха ғойрук». Дұғадан соң Фатиха сүресі оқылады. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Осыдан кейін бір қысқа сүре оқылады. Мысалы, Ықылас сүресі. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Құл хуаллаху ахад. Аллаху самад. Лам ялид ва лам юлад. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدًا. Бұдан кейін «Аллаху әкбар» деп, еңкейіп рүкүғқа барасыз. Рүкүғта тұрып «Субхана Раббиәл Азим» деп, үш рет қайталаған соң «Сәмиғ Аллаху лимен хамида» деп, рүкүғтан тұрып бойыңызды тіктейсіз. Іштей «Раббана уәләкәл хамд» деп айтасыз. Осыдан кейін «Аллаху әкбар» деп сәждеге барасыз. Сәждеде жатып «Субхана Раббиәл әлі» деп үш рет қайталайсыз. Содан кейін сәждеден бас көтеріп, аз кем отырып, дәл осылай «Аллаху әкбар» деп екінші рет сәжде жасайсыз. Осымен бірінші рәкағат бітті. Сосын «Аллаху әкбар» деп орныңыздан тұрып, осы тәртіппен намаздың екінші рәкағатын оқисыз. Екінші рәкағаттың екі сәждесінен кейін соңғы отырысқа отырасыз. Отырғанда «Әттәхият» дұғасы оқылады. «Әттәхияту лилләхи вассалауату ваттайибат. Ассаламу алейка, айюхан нәбийу, ва рахматуллахи ва баракату». Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи салихин. Ашхаду ан ла илаха илляллаху ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулюху. Сонан соң салават айтылады. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад. Кама саллайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахим. «Иннека хамидум мәжид». «Аллахумма барик аля Мухаммад ва аля али Мухаммад. Кама баракта аля Ибрахима ва аля али Ибрахим. Иннека хамидум мәжид». Мұнан кейін мұна дұған оқисыз. «Раббана атина фид дуния хасана». وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Сонан соң «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» деп бірінші оң иққа, сосын сол иққа сәлем беріледі. Сәлемнен кейін «Астағфируллах» деп үш рет айтылады. Ең соңында «Аллахумма антассаламу ва минкассалам». «Тәбәрокта я зәл жәләли өәл икрәм» деген дұғамен бет сипап намазды тәмәмдайсыз. Ескерту, бұл екі бас намаздың оқылу үлгісі. Бес уақыт намазда да осы қимыл әрекеттер қайталанады. Айырмашылық уақыты мен рәкағат санында ғана.